Мен Ники. Бүгін біз осындай бір Car Student дей ма, короче, сондай бір ойын ойнайтын боламыз. Ендеше кеттік. Дауысыма не болды десеңдер, мен кішкене ауырып тұрған едім тамағым, сондықтан дауысқа онша қатты мән бермеңдер. Қандай аурумен ойнасақ болады, мен бұл ойынды ойнадым. Так что біртүрлі екен. Келесі осы ойынды ойнай берейік. Қандай машина дұрыс деп ойлайсыңдар? Мынау дұрыс па, мынау дұрыс па? Менің ойымша, так, осылар біздікі өзіміздікі нормально сияқты. Иә, тамағым ауырып тұр, бірақ сендерге видео түсіру керек. Бірақ та видео түсіргеннің өзінде де жоғалып кетіп жатырмыз. Оған кешірім сұраймын. Ондай болып тұрады ғой деп па. Так, мынандай, мынандай, мындай. Давай Веном болайықшы, Веном. Қыз болма? Нормально, қыздың скині болмайсың ба? Так, мен өзімнің машинама отырамын. Өзімнің машинама отырамын. Қай жақта менің машинам? Міне, отыр, давай. Ал қазір тамыз бар ғой. 180 мен ба? Кеттік. Алдағы уақытта неше түрлі видеолар шығатын болады. Сондықтан лайк басып кетіңдер. Чекпоинт дейді, а чё, қиын ба, не? Мен только қиын болған кезде ғана чекпоинт қолданатын адаммын. Ойбай. Эй, былай, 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 былай. Ладно, өте қиын екен. Өте оңай, өте оңай екен. А чё, неге GTA-ның звугы шығып кеткен? Давай, қайтадан бастан бастаймыз. 180, 180, 180, давай, давай, давай. Кетті, кетті. Ол все, 200-бен кетіп бара жатырмыз. Тіке, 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 тіке. Ой, молодец. Не деген жетіскен жоқ қой. Болды, ол жақта ютубтан сурет тұр, қараңдар. Кеттік. Келесі ойын. Мәссаған. Мынандайды мен только кішкентай кезімде ғана көріппін. Мынаған қараңдаршы, тура сиқындай болсын дедік. Мынаны біз көрдік, значит. Мынаны көрейік. Ничего, әдемі екен. Алдай отырайық, қазір кететін боламыз. Давай. Бір, екі, бір, екі, үш, кеттік. Уи! Ойбай, не болып кетіп бара жатыр, мен қазір тыққа тықылып түспейінші, ойбай. Ей, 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 көзім ауырып кетті ғой. О, мына әдемі, иә. Өмірде болса ана жаққа тисең өлесің ғой құрсын. Но бұл ойын қиялдан шыққан айбай өлсе. Адамдардың бәрі неме, картинка ма, давай. Жоқ, қазір бермей ақ қояйық. Енді қазір істесек, біз Play Market-ке кіріспей істей салайық. Тамақ ауырып кетті. Давай мынау болайық. Сонымен мынау нормально сияқты, осыны істейік. Не, тамақ жыбырлап кетті құрсын. Просто өшіп аламын деймін. Уху, кеттік. Кеттік. Айбай, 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 өліп қалмашы, братан. Все, өлдік. А, жоқ, а, жоқ. Ой, қатыста не болып жатыр? Ей, қойсын, қойсын, ұш, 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 шық, давай. Өлдік біз. Жыламайсың ба, не? Айбай, ана жан жерімен тұр ғой басында. Қиналып кеттік қой. Так, кеттік. Ю, ю. Давай. Айнал, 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 айнал. О, көрдіңдер ме, күшті айналдым, мен сияқты айнала алмайсыңдар. Кеттік. Кеттік. Алға. Хош. Хош. Кеттік. Бұрыл, бұрыл, бұрыл. Ал енді максимально мен жүріс барсайшы. Да, қараңдар, айналып дәл ортасына. Көрдіңдер ме, дәл ортасына түстім ғой. Все, болды. Ары қарай жалғастырайық. Негізі ойын жалпы қызық екен, иә. Ойын жалпы өте қызық екен. Не болды? А, реклама екен ғой, басқа не болушы еді. Эх. Так, рекламадан өтіп кетеміз. Өйткені ол бізге аса қатты маңызды емес. Не қылды сонымен? Басынан шығар жерім жоқ. Басынан көрсетіп жатыр, иә, уж көрсетіп керек емес. Мен басқа бір машинаға отырсам, өзім отырып көрмеген. Мен вообще біреуіне де отырып көрмедім ғой өмірде. Только Тойотаға отырамын болды. Давай, осы машина психолог екен, осыған отырайықшы. Ничего, осы капот ма, қандай қандай мотор. Мәссаған, так, былай жүрейік, былай, былай. Аяқ соғыласың ба, былай жүрсе, адам құсып. Ой, байғұс. Ой, чекпоинт дейсің мұны. Бұны былай дрифтпен ғой, короче, ойбай. Дрифтинг емес, көрдіңдер ма, короче, дрифт осылай болады дейсің. Так, келесі. Ой, жете алмай қалды, иә. А, жай жүреді ғой, иә, мына машина. Бұдан қарағанда әкем машинасы жүреді. Мына қараңдар. 1, 2, 1, 2, кеттік. Мына сияқты дрифт жасай ма, жасамай ақ қояйын. Тіке жүру керек. Чисто тіке жүру керек. Бұрылсаң, аяққа жете алмай қаласың. Негізі машина таңдаған өте үлкен қателік болды ау деймін, иә. Басқа машина таңдау керек еді. Бәрібір там не істей алмайды ғой, бәрібір өте алмайды ғой ана жақтан. Ой, тіке жүре берсем ше. Ой, неге қатып жатыр? Ой, неге қатып жатыр? Иә, қатып жатыр екен. Интернетсіз болса да қатып жатыр. Достар, жете алмасам, мен осы видеоны аяқтаймын. И жақсы, онда сендермен бірге болғаным мен Мики. Иә, видео қысқа болып қалды ма білмеймін, бірақ та алдағы уақытта жақсы видеолар шығады деп ойлаймын. Яғни 200 подписчикке рахмет, яғни скоро бір-ақ подписчик қалды, көп-көп рахмет соған. 200-ке жеткізсек, не істейтінді өздерің жазылып кетіңдер. Яғни ол кезде мен ютуберлер туралы мәлімет деген бір контент ашамын. Ютуберлер деген сол жақта неше түрлі ютуберлердің мәліметтерін жасаймын. Уже ол басталып кетті, яғни Айшуақтікі шықты. Енді скоро Дейлин, Дейлин, неше түрлі майнкрафтерлер туралы мәліметтер айтамын. Жақсы, онда сіздермен бірге болған мен Мики, және де осы ойынды мен Аникушқа ойнауымды тапсырамын. Аникуш, осы ойынды ойна. Жақсы, онда сау болыңдар.